Бил дүниежүзү боюнча 1,5 миллиард адам саяхатка чыгат. Бириккен улуттар уюмуна карасты халкаралык туризм уюмунун дереги осындай. Әлемдік туризм коронавирус кезіндегі дағдарыстан кейін ешіне бастады. Я туристердің мұндай нөпірі соңғы рет 2019 жылы болған еді, бірақ туризмнің дамуына түрлі кедергілер әлі де көп сияқты. Бұл туралы бізге кеңірек айтып беру үшін сөз кезегін Ернат Милсұлына берейік. Ернат, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Мамандардың зерттеуінше әлемдегі 10 туристтің 8-і мұхит, теңіз, өзен көлдің жағасына бар демалғанды құп көреді екен. Мұны қонақ күтуші елдерде сезіп, қазірден бастап сол туристердің қалтасын неғұрлым көбірек қағып қалуды ойластырып жатыр. Туризмде тағандай түйткілдер бар. Оны Шартара байдарында айтам. Жақсы. Қоқыс туристер нөпірін тоқтатты. Босния және Герцеговинаның шығыс шекарасына жақын саяхатшылар көп баратын аймақ пластик пен қалдыққа толып кеткен. Бұған басты себеп жергілікті су электр станциясы су бөгеті бітеліп қалмасы үшін Дрина өзенінің бойына сүзгі қойған. Енді осындағы көріністен шошыған туристер бұл жаққа аяқ баспайтын болды. Жылда мол табыс тауып үйренген қонақ үйлер мен мейрамханалар бірінен соң бірі банкротқа ұшырап жатыр. Менің артымда тұрған Вишеград көлі. Қоқыс оның 5000 текше метр аумағын басып қалған. Бұл жерде не жоқ дейсіз? Медициналық қалдықтар, автобөлшектер, тіпті жануарлардың өлексесіне дейін бар. Туристер мүлде келмей қойды. Куба экономикасының күре тамыры туризм тұралап тұр. Былтыр Бостандық еліне 2 миллион 450 мың саяхатшы келген. Мамандар бұл болжанға межеден 1 миллион адамға аз дейді. Бұрын Куба үшін жыл сайын 4 миллион турист қабылдау қалыпты жағдай болатын. Туризмнің кері кетуіне экономикалық дағдарыс себеп. Жергілікті жұрттың ата кәсібін дөңгелетуге шамасы жоқ. Енді жаппай қымбатшылық жайлап алған. Жанармай ақысы 5 есе, ал газ бен электр энергиясының бағасы 25%-ға көтерілген. Тауық етін сүйіп жейтін едім, бірақ ол көзден бұлбұл ұшты. Ақшамыз газ, электр жарығынан артылмайды. Турист түгілі өзімізді жарылқай алмай жүрміз. Биыл Парижде қонақ үй немесе басқа орында тұрған үшін төлейтін салық көлемі өсті. Мәселен, қамал немесе сарайға тоқтағандар бір түн үшін 15 евро 95 цент төлейді. Бұл 7000 теңгеден асатын сома. Мамандар былтыр бұдан 200%-ға арзан болған еді дейді. 5 жұлдызды қонақ үйдегі салық 10, 4 жұлдызды мейманханада 8 евро. Францияның туризм агенттігі салық көлемін көтеруді олимпиадаға дайындықпен байланыстырады. Парижге туристер қазірден ағылып жатқанға ұқсайды. Өзім Грекиядан келдім, сондықтан болар, біз олимпиада ойындарын ұнатамыз. Анам үшін Париж олимпиадасы бейнеленген ыдыс сатып алдым. Қарындастарыма магнит естелік сыйлаймын. Олимпиадаға дайындық қазірден мықты жүріп жатыр екен. Парижге келу әр адамның арманы деп ойлаймын. Грекияда туристер үшін салық енгізді. Көлемі 1 евро 50 центтен басталып 10 евроға дейін жетеді. Бұл қонақ үйдің жұлдыз санына байланысты. Грекия үкіметі туристік салықтан түскен қаржыны климат өзгерісінен туындаған өрт пен тасқын салдарымен күреске жұмсайтынын айтады. Биыл Балиге бару да қиындады. 14 ақпаннан бастап шетелдік туристер 10 доллар салық төлеуге міндеттелді. Индонезия билігі бұл ақшаны аралдың табиғатын сақтауға және мәдениетін көтеруге жұмсаймыз дейді. Былтыр Балиге 2 миллионнан астам турист барған. Біріккен ұлттар ұйымының халықаралық туризм ұйымы биылғы жыл әлем бойынша туристер өте көп болатын жыл деп ескертті. Ескертетіндей жөні бар, өйткені туристердің шамадан тыс көп болғаны жергілікті тұрғындарға пайда ғана емес, залал да келтіреді екен. Мәселен, 2022 жылы халық саны 1 миллионнан сәл асатын Амстердамға 4 миллион 600 мың саяхатшы барған. Ал ақштағы 1 миллион 400 мың адам тұратын Гавайи штатында бір жылда 9 миллион 200 мың турист болған. Ақпар осымен тәмәм қойды ме, Ернат? Я, мендегі ақпарат осы. Жақсы, Ернат. Бізде де сондай 9 миллиондық да, турист келетін елге айналайық, өйткені бұл экономиканың драйвері. Рахмет, Ернат, ақпарыңызға. Хабарымызды жалғастырсақ.